Атамекен бизнес ченел эфирінде саудалаңы бағдарламасы. Назарларыңызға бүгінгі биржа жаңалықтарын ұсынамыз. Студияда Жәния Абдыбек, армысыздар. Бүгін Касси индексі 0,137%-ға түсіп, 2382,142 пунктке теңесті. Standard & Poor's агенттігі Ресейдің несе рейтингін жоғары деп бағалаған соң, ВТБ банк пен Сбербанктың акциялары қымбаттады. Олардың бағалары сәйкесінше 7,157% және 2,197%-ға көтерілді. Касси индексіндегі компаниялардың бағалары ауытқып жатыр. Мысалы, телекоммуникация секторы күрт арзандады. Кесел 3,195%-ға құлдыраса, Қазақ телекомның акциялары 2,140%-ға түсіпті. Ал бағасы қымбаттаған компаниялардың бірі Халық банк болды. Оның құнды қағаздары 2,144%-ға артып, 110 теңге 90 тиынға сатылды. Сбербанк CIB агенттігінің болжамынша акцияның мақсатты бағасы бүгін 128 теңге болса, ал Freedom Finance компаниясының берген бағасы 115 теңге екен. Қаржы нарығының кірістілігі әртүрлі болды. Бір күндік мемлекеттік бағалы қағаздармен жасалған репо операциясының табыстылығы 3 базистік пунктке өсіп, 8,178%-ді құрады. Бір күндік ақш доллармен жасалған своп операциясының табыстылығы 14 базистік пунктке төмендеп, 8,181%-ді құрады. Сондай ақ ұлттық банк 7 күндік ноталарды 8,179%-дық мөлшерлемемен биржадан тыс сатылымға шығарды. Оның жалпы сомасы 289,9 миллиард теңгені құрады. Сұраныс пен ұсыныс көлемі теңдей болды. Хабарымызды валюта нарығының жаңалықтарымен жалғастырамыз. Бүгін доллар 74 тиынға түсті. Нәтижесінде ақш валютасының бір данасы 318 теңге 91 тиынға сатылды. Ал жалпы сауда көлемі 176,9 миллион долларын асты. Салық төлеудің соңғы күні теңге 2017 жылдың шілдесінен бергі ең қымбат көрсеткішіне жетті. Нарықта сұраныс бірден өсіп, сауда көлемі күндізгі межесінен жоғарылады. Мұнай өндіруші елдер қара алтынның бағасына оң әсер еткен. Нәтижесінде Брент мұнайының мамыр фьючерстері сауда жабылар сәтте 57 долларға бағаланды. Рубль 5 теңге 70 тиынға бағаланды, ал сауда көлемі 29 миллион рубльге жетті. Рубль бағамына Standards & Poor's агенттігінің Ресейдің несие рейтингін алып сатарлық BB+-тен инвестициялық BBB- деңгейіне көтерілді деген баға беруі әсер еткен. Қазіргі кезде рейтинг агенттіктерінің ішінде тек Moody's қана ресейлік рейтингті алып сатарлық деңгейде деп баға беріп отыр. Еуромен және юаньмен сауда болған жоқ. Бүгінгі биржа жаңалықтарымен таныс болдыңыздар. Эфирде келесі көріскенше сау болыңыздар.